мен ауылға бағдарламасы жүзеге асқалы бері сан мың жас маман ауыл аймаққа аттанды. Жобаны жаңғырта жетілдіру үшін бүгін Еуразия ұлттық университетінде түлектерге бағдарламаның міндеті мен мақсаты түсіндірілді. Жас отан жастар қанаты және ауыл шаруашылық министрлігінің қолдауымен өткен кездесуде ауылдық жерлерге барған мамандарға 100 000 қаржылай көмек көрсетіліп, тұрғын үй алу үшін жеңілдетілген несие берілетіндігі баяндалды. Мен ауылда мектепте информатика пәнінің мұғалімімін. Бұл бағдарлама аясында мен 2009 жылы келдім. Бағдарлама өте қолайлы, жастарға өте жақсы қарастырылған. Жастарды ауылға келейік, ауылды көтерейік деп шақырғым келеді.